Кичке тугызын чарты эфирде Татарстан хабарлары программасынын төп чыгарылышы студияда Фанис Камал Хайырлы Кийше. Хазыр булачак темалар турунда. Мәхкәмәдә гадел хөкем чыгарылуын көтәләр. Отсидел за убийство. Судимость у него не погашена. Он вышел и в своем же дворе опять чуть не совершил то же самое. Это же доли секунды. Булар хакында тулырак Илдар Сафиоллин. Татарстан урманнарында янгын чыгу куркынычы 4-нче класслы югарылык белән бәяләнә. Көннәр бик кызу тора, шуңа күрә янгын бик куркыныч, урманны саклага тырышабыз иншаллах. Республика урманнарын янгыннан кем һәм ничек саклый? Рузаль Шарипов ачыклады. Шуп иемнәре генә җитмәгән, инде күл янына хайван сөякләре ташлаганнар. Төрлекне сатып алалар, обвал кыясылар куялар, производствола и чыгарып ташлыйлар. Әлеге гамәлне кем башкарырга мөмкин? Һәм мал табиплары ни ди? Тулырак Шулпан Касымова. Туган телне яратырга өйрәтүчеләр һәм бала күңеленә салучылар. Милләтебез язмышын уйбызның төп умыртка багынасы. Казанда татар теле укытучылары форумы узды. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Төлінде Қозанның Борисоглебская бистәсінде қорқыныш юл хәлекеті болды. Зор тезлік білен барған автомобиль оғашқа келіп бәрілі. Әлігі кадрларына юл шетіндегі камера түшірген, аннан көрінгенше машина қопқа түбіне ракеті кібі ғаят зор тезлікте келіп бәрілі. Бұл фажиғада 2 кіші өлі, 2-сі тән жерхетлері олы. Фажиға алдыннан 21 яшлік машина ертуші дустын хәм 1 яш парны отыртып, оршаға қайтырға бұла. Лекен шоссені ұрамында ол тезлікні арттыра. Пассажир қыз сөздеріне қарағанда, хәлекет уақытын тездік 160 шақырымға жеткен. Тегірмешлерді қышқы резина бұла, оғашқа бәрілгеннен соң машинадағы 3 кіші де автомобиль салонынан шығып іші. Олар емінлік қойышларын лектірмеген. Қойышына кеген қыздың сәлеметлігіне зұр зиян келмей, машина ертушінің ғымыры шында оқ үзілі, олда отырушы пассажир хостаханада жан берген. Кукмара районында суқба әтлер 3 болаға тошланған. Нәтижеде 11 яшлік 2 молай хәм 5 яшлік қыз зиян көре оларына район хостаханасына заталар. Әлігі хәл балалар майданшығында бұла. Қыз сәбесі білен ойнарға шыққан. Молайлар да майданшықта ештешлері білен оралашқан. Әтлер қызының бетін жерәхәтлі молайларының ин башларында яралар бар. Бірінші ердәм көрсеткеннен соң молайларына дәваланарға үйлеріне қайтарып жібереләр. Қыз исә хостаханада қала. Хәзір Татарстанның тикшеру комитеті ішке салқын қарау мәддәсе буенча җинаятьче кузгатты, алар сугба этләрне аулау белән шөгыльләнүче оешманың эшчәнлеген дә тикшерәчәк. Возбуждено уголовное дело в отношении должностных лиц Кукмарского муниципального района, а также иных лиц. Кукмара районындагы вазифай затларга һәм хуҗасыз этләрне аулау өчен җаваплы кешеләргә карата җинаят эше кузгатылды. Хәзерге вакытта баланы тишләгән этне тотканнар тикшерү барышында бу хәлнең барлык сәбәпләрен ачыклаячаклар. Шулай ук вазифай затларының сукбай этләрне аулау белән бәйле эшләрне башкаруына яки башкармауына хокукый бәя биреләчәк. Оздан гына фажиға білен тәмамланмыша қолған вақиға турындағы мәғлімет білен давам етебіз. Яршалы шәһәрінде Зәп микрорайонындағы көп фатирлы йұртының 9-нші қатынан 4 яшлік мала йығылып түші. Шундай бейікліктен йығылуға да қорамастан ол мұғжизалы рәуіште исән қала. Ана башта шәһәрнің балалар медицина үзәгіне китерелер, аннары Қазанға ДРКБ-ға көшіргендер. Әлеге хәлі ауыр, ол реанимация бөлігінде табиблар баланың ғұмырын сақтап қалу үшін күреші. Малайдың йығылып түшкен мезгілі йұртқа қойылған камераға да әлеге. Бірінші мәғлімет бойынша ол үйде әтесі білен болған, биыл ісе Шалыдағына шундай 6 ұшырақ тіркелген бір бала өлді. В настоящее время в республике участились случаи, связанные с падением детей из окон на квартирных и частных домов. Сынгарада Татарстанда балалар терезеден еш йығылып түшем. Ел башынан республикада шундай 16 ұшырақ тіркелді. Бір бала хәләк була. Йығылып түшуші сабыйларының иң кішкенесіне еш ярым, зурысына 7 еш. Хәрбір ұшырақ бойынша прокуратура тикшілі уздыра. Ғадетте ата-аналарының қорқынышсызлық қағиделерін өтеме алу ашықлана. Олар административ жауаплылыққа тартыла, кайбірлеріне қарата жинаят іші де қозғатабыз. Как правило, родители пренебрегают элементарными требованиями техники безопасности. Бүгін Татарстанның юғары судында Яршалыда көпшіліктің иғтибарын жәліп еткен жинаятшы бойынша шикаятны қарадылар. Бір елілік шәһәр ішігалларының бірсінде 33 яшлік ир 16 яшлік қызға тошлана. Зиян көруші баланың әнесі әйтуінше ир қызны буған, ауызын бұрнында қоплаған, қышқырған тауышқа кішілер келе башлағашқына хүжім етуші қошып кете. Соңынан ашықланғанша ол маңа қадар бір қызны өлтірген үшін отырып шыққан бола. Қызны буған үшін бұл ирні бір ел екі айға ерігіннен мәхрүм еткенлер
Тикшеру изоляторында уздырган вақытына есепке алып, ол инде шушы октябрь айында шығарға тиеш. Зиян көрген ғойлә бұл жазана бик жеңіл деп саны. Йоғары суд бүгін аларына ишетті мекенсін. Бұл хақта алдағы материалда. Прошу приговор набережной Челнинского суда отменить. Ёршалдағы бұл хәлге елдан артық уақыт ұстады да бірнеде ұнатылмағанды шиқият беруші Алена Палынкина. Оның 16 яшлы қызы Виктория Смолькина 3 август кешінде әтін ертіп, еріп күрге деп ұрамға шыққан. Ерт ішіг алдында достары білен сөйлеші, онлары қайтып кете. Қызының әнесі сөйләуінше үй янына барғанда, оның янына есірік хәлдегі Алексей Зайнуллин келе, һәм танышудан баш тартқан үшін Викторияны буа башлай. Угрожать же можно словесно, правильно? Сөз біленгіне яна болмайма, ол бит хыжым еткен, бір қолы білен аузын бұрынын қаплаған, екенші қол білен болған, қызым сулы алмаған, ярыла ердем сұрап қышқырырға үлгіре. Кислорода не было. Это доли секунды. Хорошо, что ей удалось отодвинуть несколько пальцев и закричать «помогите». И спасибо, что мальчики находились неподалеку. Қыздың тауышын ерак кетіп үлгірмеген дұстары ешетіп ола, еріні фатырына қадар қуып барып қойды ешеуін ашықлағандар. Кіші түрі мақсатынан хүжім үті мәддесі бойынша жіне етші ашыла, әмі бұйылының мойында яр шалы суды еріні бүтінлей башқа кіші тұрмышына әм сәлеметлігіне яна мәддесі бойынша бір ел икайға ергінен мәқрім еті. Ол октябрді колонидан шығарға тиеш. Мұңарша ер кіші бір қызыны бұл бітірген болайынды. Викторияның туғаннары ол ерікке шықпаш тағын шындай хәл қабатланмасын, ол жемғиятшін қорқыныш деп юғары сұтқа шиқият еза. Судимость у него не погашена. Ол бет әлі отырып шыққанына, һәм үзі яши тұрған ишық алдында оқшақ қына фажиға ясамады. Бірнеше секунд жетебет. Бұлай болғаш, біздің балаларға кешкі сағат 10-нан соң орамға шығырға ярамай ма? Предъявлено было это обвинение за как покушение за убийство, а суд переквалифицировал как угрозу убийства, то есть небо и земля же. Бұл үш бит башта кіші өтіру мақсатынан хүжум иту мәддесі бойынша құралды. Оннары сот ана өттірем деп ионау мәддесіне өзгәртті. Бұл бит жер білен көк арасы, біз әлбәтті қанағат түгілейдік. Түнлі ауызын бұрынын қоплап, мұйынын бұл ол ионауғына түгіл. Бүгін юғары сотта шиқаятыны бірнеше судья қорады, ғайыпленуші де оның адвокатта өтір ниеті юғы деп баралар. Отсутствие каких-либо телесных повреждений у потерпевшей. Оның тәнінде, мойнында жарахатлар ізлер де йоқ. Қызының бір қол білен иратының қолын әтіп жіберуі де күш қолланмауын һәм буып өтіру тұрында ниеті болмауын көрсетті. Алексей Зайнуллин бүгін отырышта видео өлімті шақатын ашты. Олы Викториядан ғафу сұрады. Готов изнести моральный ущерб за причиненный испуг. Простите, пожалуйста, я не хотел никого убивать. Юғары суд бүгін Виктория білен оның әнесі Алюн яғына басты, һәм яңадан қора үшін ішіне яршалы судына қайтарды. Суд яңа составта қорар шығырға тиеш болашақ. Приговор набережной Челнинского городского суда Республики Татарстан от 23 мая 2022 года в отношении Зайнуллина Алексея Марсовича отменить. Уголовное дело направить на новое рассмотрение в тот же суд, но в его составе. Суд отырышы Яршалы мәхкемесінде сентябрьде узашақ. Эш бірінші ұшырақтағы кебі 105-ші мәдді бойынша құралса, иратқа 12 елға қадар ергіннен мәхрум ету яныды юристлар. Илдар Сафиолин, Рамзил Гарипов, Яңаға Сыр каналы. Менің балаларымның тұрмышы жемірілі деп социал именият фондының Татарстан бойынша идересінің әлікеге жетекшесі Павел Лоханов юғары судта апелляция шиқаяты бойынша шығыш жасады. Бұл хақта толығырақ Реальное время интернет газетасында оқи аласыз. Олар туған тілі соғында тұрушы һәм милләт язмышы үшін жауаплы шәхесләр. Бүгін Қозанның одымнар көп тілді білім беруші мәктәбінде татар тілі һәм әдебиеті оқытушыларының форумы ұзды. Онда Татарстан президенті қоршындағы комиссия рейсі Марат Ахметовті қотнашты. Республика районларынан жиылған мұғалімдер туған тіліні үйретуде яңа олымдар, яңа федерал стандарттар негізінде татар тілін оқыту методикалары, білім беруіні ұйыштыру, милли кадрлар тәрбиелеу турында сөйлешті. Мақсат татар мектеплерінде оқушылар санын арттыру, балаларға туған тіліні өтіп нәрәк етіп үйрету. Мұнда яңғыраған тақдимдеріне Фәйрүзе Мәжітова тыңлады. Дәрісліклер, проектлар, яңа технологиялар. Қозанның одымдар көп тілді мектебі фойесінде татар тілін оқыту қолданмаларының ниндейгіне юк. Олар білән делегатлар танышы һәм Татарстан президенті қоршындағы комиссия рәйсе Марат Ахматовқа көрсәтәләр. Қозан мәдәният институты белгечләре төрле халықларның хөнершілік сәнгатын өйрәтү өчен виртуаль дәресләр проектын эшләгән. Турдан туры татар тілінә қағылышы сизілмей. Татар тілі бойынша бик үлкенлі қызықлы проект тәқдим ете алсаңыз. Мәне шушыны тулысынша татар шәкәрі. Шоян ТВ балалар телеканалы да өз проектларын Шоян Әлифба һәм Болашақ жырын тәқдим итте. Балалар татар хәріфлерін, татар сөзлерін үйрене алар. Бүгінгі тәләпләргә қарап эшләнгән проект балаларның игътибарына алдырган. Түрле төслөрдә темп ритм бөтенесе уйланып эшләнгән җыры да күңелгә
мүмкүнчүлүктөрдөн пайдаланып, балдарга тилине тогон да үтүмдүрөк итеп үйрөтүү. 500 окутуучу жыйылган залда ушул турда сөз барды. Иң биринчи болуп окутуучуларга үз хайыр фатыхасын Татарстан президенти коршундагы комиссия рейси Марат Ахматов бирди. Милли магариф, албетте телибиз, милетибиз язмышын, ул биздин түп умуртка багынасы. Биздин ватандашларыбызда, милеттешлерибизде биз телибизге, милетибиздин язмышына рухи ихтияжны үстүрө алмайбыз. Менә сиздин укутучуларынын, бигрәк тә мәгариф җитәкчеләренин, мәктәп җитәкчеләренин, аларның укытучы буенчагы урынбасарларының ни дәрәҗәдә татар җанлы булуы искиткеч зур уни мәктәптәге татар теленең һәм татар телендә белем бирүнең, татар телен укытуның эшчәлегенә искиткеч зур йогынты ясый. Уйланырлык соннар китерде Марат Ахматов. Бүген республикадагы татар балаларының 4-тен бирегене туган телдә белем ала. Быйыл 7 районда 9-нчы сыныфны тәмамлаган татар балалары арасында татар теленнән имтихан бирүче булмаган. Безгә урыннарда татар җанлы район хакимият җитәкчеләре дә бик кирәк. Татар җанлы мәгариф идарәләре бүлекләре җитәкчеләре, аларның татар җанлы мәктәпләргә җитәкчеләре куюы кирәк. Менә шулай булганда гына без бердән бер зур гаилә булсак, телебезне һәм республикабызда милләтебезне саклап кала алачакбыз. Күрше төбәкләрдә бу юнәлештә күркәм мисаллар бар. Самараның Яктылык татар мәктәбе директоры чыгыш ясый. Ачылганда нибары 46 бала укыса, хәзер 600 сабый белем ала ди ул. Татарча укырга теләк белдерүчеләр ел саен арта икән. Күп кенә әти-әниләр ЕГЭ тапшырасы бар дип үзләренең балаларын туган телне өйрәнүдән мәхрүм итәләр. Ә безнең татар телен камил белгән укучыларыбыз рус теле әдәбияты фәннәреннән 100 балл җыялар. Республикада 629 татар мәктәбе эшли, анда 80 меңгә якын бала укый. 1 сентябрьдән татар теле дәүләт теле буларак та укытыла башлаячак. Шулай итеп, безнең республикада бер бала да татар телен өйрәнмичә калырга мөмкин түгел. Һәм моңа безнең нигезебез дә бар. Ягъни татар телен дәүләт теле буларак уку, ул баланың сөйләмгә чыгару, коммуникатив технологияларда үстенлек бирү дигән сүз. Руния Зайнетдинова узак еллар рус балаларына татар телен укыта. Мәктәптәге 100 баланың барысы да өйрәнә ди. Урыс балалары белән гел татарча сөйләшеп булмый дәрестә. Гел русча да сөйләшеп булмый. Шуңа күрә аңлыйлар, аңламыйлар башта татарча сөйләшергә тырышам. Чөнки алар инде көндә-көндә шулай итеп сөйләшкәчтен үзләре дә шуны көтәләр. Саф татар авылларында да балаларның русча сөйләшүгә күчүе сизеләде укытучылар. Моны интернет йогынтысы диләр. Мәктәпнең роле монда шул инде балаларны үзара контактта була торган чараларны күбәйтеп уздыру. Аларны менә шушы компьютердан, телефоннан аеру. Бу форум яңа оқу елы башлану алдыннан уза. Мөгаллимнәр аны милли мәгарифтәге проблемаларны уртага салып хәл итү өчен уңайлы мәйдан дип атады. Резе Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә герой ана дигән мактаулы исем барлыкка килде. Әлеге указга Владимир Путин кул куйган дәрәҗәле исем 10 һәм аннан да күбрәк бала тапкан һәм тәрбияләгән аналарга биреләчәк. Әни кеше һәм балалары барысы да Россия гражданнары булырга тиеш. Бу исемгә лаек булучыларга орден һәм 1 миллион сум күләмендә акчалата бүләк тә каралган. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда ана доны медале бар. Ул 5 һәм аннан да күбрәк бала табып үстергән аналарга тапшырыла. Казанда балалар өчен яңа күңел ачу паркы барлыкка киләчәк. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов Җиңү паркында үткәргән күчмә киңәшмәдә билгеле булды. Аның мәйданы элеккеге Кырлай паркыннан 2 тапкыр зуррак булачак. 13 гектар урын гаилә белән ял итүгә исәпләнгән. Күңел ачу паркы һәм яр буенда ял итү зоналарына бүленәчәк. Рөстәм Миңнеханов башкала хакимиятенә геодезия тикшерүләре үткәрергә дә кушты. Шулай ук Казан шәһәр думасында белгечләр катнашында фикер алышулар үткәрү кирәклеген ассызыклый. Казан гаилә үзәге яныннан узган президент бу урынны яңарту буенча да күрсәтмәләр бирде. Бирдә яңа газон җәергә, урындыклар куярга һәм шәһәр бәйрәмнәре уздыру өчен сәхнә урнаштырырга җыйналар. Ленин дамбасыннан Казан Кремленә чыгу өчен туры юлда булдырылачак. Президент җәяүләр һәм велосипедта йөрүчеләр өчен махсус юл җәергә кирәклеген дә искәртте. Бүген Рөстәм Миңнеханов Иранның Гилян провинциясе губернаторы Асадулла Аббаси белән онлайн аралашты. Бу төбәк Каспий диңгезе яр буенда икътисади яктан бик отышлы урында урнашкан. Рөстәм Миңнеханов әңгәмә вакытында хәзер дөнья-көнья халыгара
транспорт коридорының тулы күшке ішлеуі ең мүхим мәсәлілерінің бірсі деп осызықлады. Шулайық Татарстан президенті ауыл хужалығы өлкесінде қызметташілік орттыру, халал стандартларға туры келген озық түлік білен тәпінетіні жойға солу мәселесіне де тұқтала. Асадулла Аббаси республикадағы компанияларына Каспи деңгізі бойындағы иқтисады зонада өз проектларын тұрмышқа ұшырға шақырды. Келесі отнаға Татарстан делегациясының Иранға сәфәрі де планлаштырылған. Пандемия не дала нам возможность развернуть наши связи. Считаю, что нам следует вернуться к обсуждению взаимодействия, наметить взаимовыгодные направления работы, в первую очередь такое экономическое сотрудничество. Россия сәлемәтлік сақлау министра Михаил Мурашко халықны енеден битлік ерге һәм ревакцинация ясатырға шақырды. Бұл күзге таба коронавирусның күшеюі белән бәйле. Есіңізге түсіребіз, бұл ретте біріншілерден болып мәжбүри битлік киюіне кері қайтардылар. Коронавирустан сақлану шараларын республика президенті де күшейтуге қушты. Ол ұйышма предприятиелерде битлік режимін қайтаруға һәм ревакцинация ясатырға кеңеш итә. Бір атна ішінде Татарстанда ауырушылар саны 32% артқан. Соңғы тәулікте республикада тағын 97 кішіге ковид диагнозы қойла. Холық ел ете тұрғаны көлі бойына хайван сүйеклері тошлағанлар Константиновка бестесінде ешөшілер социал шілтерлерді шундай видео білен ұртақлаша. Мүгізді іреттерлі қолдықлары көлі бойындағы оғашлар орасында оны бета. Шунда оқ шиплаштырылған тонғалар да бар. Улекселеріне санитар қоғидалар бойынша мақсус ұрынға утилләштірге керек болғада қорамастан қойбіравләрі бұл қоғидаларыны бар депті білмей. Мисалы үшін жәйгі шырда шундай үшінші үшіра қошықлана. Қазір әлігі фактлар білен құқық сақшылары да қызықсына. Ғайыптілеріне нендей жоза күткенін Чулпан Қосымова жеткерер. Раньше вот скидывали видео, то что на мусорку что ли выкидывали кости, а теперь вот на озере. Әлігі видеодан көрінгенше хайуан сүйеклері үйін болып тұра. Оларыны кіші көрмәсін деп ме, оғашлар орасына кіртіп тошлағанлар. Бүгін біз бұрынға келгенде сүйеклер бұл қадар көп төгілейді. Көресің, оларыны енді итлер тошып бітірген. Біз келгенде бірде әлігі сүйеклеріні итлер кемірейді. Біз қуғашқына кеттілер. Әбет бірде кішілер ялайды, балалар ере. Ит дәмін сезген хайуандар кішілерге де тошланырға мүмкін. Яқындағына балық тұтушылар да отыра, олар бұл хәліне бізден ғана ешітті. Итлер мұнда хәр вақыт ері, үрелер, қорқыныш енді әлбәтті, әсиеклер тошлағандарын көрмәдім. Мен мұнда хәр вақыт хава соларға келем, ләкін сиеклерге елыққаным йоқ, мұнда яшаушылар тошлағандыр енді, бестегі яқын бет. Сиеклер тошланған ұрыннан ерақ түгіл, мүгізлі үрі түрлікке тоғылған томғаларда аунап ята, олар үшеу. Бүгін бұл ұрынға малтабибы хәм Россел Хознатур қызметкерлер де келді. Томғадағы штрих код бойынша мағлұматыны оқып қорарға тырыштылар. Алар авалкадан соң, индер производстводан соң ташланған. Бұл енді бірінші ғана сұрақ деген. Бұл үшінші сұрақ, залеті, ике сұрақ еді біздің Кадышева поселогында. Шондай кішілер бар, недобросовестный, нечестный, непорядочный. Түрлікні сатып алар, авалка ясылар қоядар производствода и чығарып ташлылар. Чтоб утилизация ясамасы сен. Утилизация яса үшін, опять-таки, чтоб экономить, хотят экономить, как бы они и этим нарушают, грубо нарушают утилизацию биологических отходов. Бұл қалдықлар табиғатқа һәм кішілерге зиян келтіреді білгішлер, тірлік ауру боларға, инфекция таратырға мүмкін. Мы не знаем, из какой части получается. Біз бит әлігі тірліктің қоян алып қойтылғанын, нендей шер білен ауырғанын білмейбіз. Оны нешік һәм не үшін суйғандар, қазір шын ашықларға керек. Бүгін бұрынға дезинфекция өткерділер, сүйеклеріні жиыштырып, мақсус ұрынға утилләштірешекләр. Сыңынан оны тағын бір тапқыр химик мәдделер білен ішкерту қаралған. Сүйеклерден алынған анализлар бір ай ішінде әзір болырға тиеш. Ғайыптілеріні зор көлемдегі штраф күте, шмәкерлерге 50 мыңға қадар, юридик затлар үшін 700 мың сумға жетерге мүмкін. Чулпан Қасымова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Татарстан урманнарында яңғын шығу қорқынышы август ақырына қадар сақланашақы. Бұл күннерінің бік ісі тұруы хәмі құрылық білен бейлі. Республикадағы урманнарда яңғынлар болмаса да, көрші түбіктерді ондай шырақлар бар енді. Башқұртстан, Перим, Оренбург, Киров үлкелерінде урман яна. Ғадәттен тыш хәлләр һәм урман хужалығы министрлары айтуынша, 95% шырақта от көз кіші уайымсыздығы арқасында келіп шыға. Машина терезесінен тошланған бір тәмәкі түпшегі 1000 ағашыны жойып тастауға мүмкін. Рузель Шарипов урманнарына күшейтілген режим да нишек соқлауларын көріп қайтты. Марат Ғаянов ешіл үзен ұрманшысы бұ күннерді қойтып тәкіргені ұйық. Ұрманыны тәулігіне әлләні шәйләне. Яңғынлара қоршы біз күзәту үйіштірабыз. Патруллер ясыбыз. Күнге екшер, үшішер тапқыр. Бұла шыңа көрейінде бүтін барлық
кирил юлларына біз шлагбаумлар койдық. Күннер бик қызу тұра, шоңа көре яңын бик қорқыныш, урманны сақларға тұршабыз иншылай. Қазір республика урманларын яңғыннан сақлау үшін 400 кіші жәліп етілген, 351 әмлік техника кезу тұра. Білгішілер урманларыны тәулік әйләнәсі күзәтіп тұра, қам бұш жердәңіне олы барылмай, көктен қам қатты ғаләмнен дә мониторинг ұйыштырылған. Бұйылғына да 203 сағат дауамында 36 шундай авиа күзәту ясалған. 9 августан республика урманнарына бару хаймаларға транспортта кіру тыйыла. Шиклеулер август ахырына қадар ғамелді болашақ. Мақсус режим кіртілу турында тоқтаға язы білгеннер, урман йолына шлагбаумнар қойғаннар. Қағайданы бұзушы физик затлар 30 мін сумға қадар, вазифа затлар 50 мінге, юридик затлар 400 мінге қадар штраф түлешек. Урман тирәли менә шундай каналлар казылган. Быйыл Татарстанда 2400 шақырым ұзынлықта паласаны сүріп шыққаннар. Ул ширәм яна башласа, ут урманға күшмәсін үшін керек. Прокладываю где-то 15-20 километров. Бір күн ішіндә 15-20 шақырым юл салабыз. Барса да ут шығанаған урманларға яқын кетірмәс, һәм янғыннар булдырмас үшін. Татарстанда быйыл урман яну шырақлары әлегә теркәлмәгән, ләкин Идел буйы округында 2 гектарға яқын урман яны біткән инде. Пермь өлкәсендә 82, Түбән Новгородта 64, Башкортстанда 46, Оренбург һәм Киров өлкәләрендә 42 шәһәр янгын очрагы теркәлгән. Менә узган елны удмуртларга безнең коллегаларга без булыштык. Әбай безнең уже 2010 елдан линия разграничения дигәннәр бар. Һәрбер регионнар белән без ул линияларны контрольдатабыз. Булган бөтен кешеләребез, ресурсыбыз, мин ышанам, без бу елны да пожар опасный периодны штатный режимда узабыз дип. Татарстанда кыры үлән һәм шүпшәр яну ұшырақлары кемеген. Олар бұ минутларда бармы юқмы, мұны қазір термик нұқталар деген мобил құшымта ашада көзәтіп болам. Ол Россияға дәттен тұш қаллар министрлығында болдырылған, қам қар районда қолланылан. Әгер де яңғыннар шықсайын де, шушы яңғын төшкіларын көрсетті, қам анда маршрутларын көрсетті. Біз шында уже барыға возможностылар біздің бар. Бұйыл, Аллаға шүкір, бұл шушы термический точкалар бойынша бізге мәгілім әнер келгеннәрі жоқ и келмесін деп те үмітленіп алабыз. Узған ел әлігі қушымтадан көріп 800 янғынны болдырмай қалғаннар, бұйыл тағын 400-не. Мына біз енді 3 жыл ішлейміз бұл мобильный приложение бізге бик те зор файда кетіреп. Біз екі тапқыр күнге ертерін алабыз. Информация бізге жіберелер. Мәскеуден алар біздің дежурный часқа келейінді. И кеш білен. И қоя болса да проблем келіп шықса, ол прямо неге, значит, телефонға келе информация, шундай районда, шундай ауылда, или координат, полностью даже координатлармен келе. Янғындарының 95% кіші уайымсызлығы арқасында шығады білгішілер. Шоңа көре қазіргі кібік ісі күннерде айыруша сақ бұларға кенеш үйтелер. Рузал Шарипов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Татарстан Донбасқа китаплар деп аталған бүтін Россия акциясына қушылды. Хәкиет, хикая, шығыр жиынтықларын һәм дәреслектеріне республикада 57 орында қабыл етелер. Бүгінгі татарстанлылар 600-дан артық китап алып келген, оларына гуманитар ярдәм белән Донец һәм Луганск халық республикаларына жіберешекләр. Есіңізге түсіребіз, бірінші тапқыр әлеге акция апрель айында узған еді. Ол уақытта 5000 китап жиылды. Бұл шарада һәр кім қатнаша ала, китапларына 24 августқа қадар Горький урамындағы 12 Б йорты адресі бойынша китерге мүмкін. Нәфис темаларға бағышланған китапларда біздің шынды патриотик юнәлішті язылған китапларыбыз бүгінгі күнде бик әхәмиятлі. Андағы балаларға тәрбие беру үшін яңа шушы тәрбиенің яңа патриотик юнәлішін һәм повескасын ұйыштыру үшін шуға көре бұл акция міне башланды да біттігіне түгіл, біз аны дәвам итәбіз. Қотнаш күреш түрлері бойынша Татарстан спортшысы Линар Сүлейманов халықара дәрежедегі спорт жұлдызына әйленешек. Шын мәғнәсінде күшлі һәм қыю тотар егіті бұл күндерде Қазанда озған Абсолют чемпионшип Ахмат турнирында Беларусь спортшысы Андрей Калечицыны жеңді. Линар Сүлейманов әлмәтте туған, аннары Қазанға көшіне, профессионал спортта карьерасын 2017 жылда бастаған. Линар 11 турнирда қатнашып, шуларның 7-сінде үстінлікке ерісті. Бүгін озған матбуат ұшырашуында айтуларынша, шундай ұстаз спортшылар мауықтырғы шығышы әлігі күреш түріне яшлеріні де жәліп еті. Бірінші тапқыр 5 яшта әтеміне спортзалға алып келді. Бұл әлмәтті болды. Карате секция. Ол дегі заманда енді өзі білмейсің де қойдам. Келден қазіргі ғана аңғылысың.
Бүгінгі менен шундай хабарлар еді. Сәлемет болыңыз. Исәнмесез, эфирда хауа тырышы чарылышы. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмәт. Данил Мастер жанығыз тиләгән корпуслы жиһазга август озагына кадәр 5% ташлама бүләк итә. Ә хәзер үк шалтыратсагыз, жиһазның дизайн макеты һәм киле бүлшәү бүләккә. Вакытны сузмагыз. Шалтыратыгыз 267-166. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулазына кайда аяз, яум-төшемнәр көтелми, 27 градуска кадәр жылы. Төньяк көнчыгыш түбән Кама яршылы ала бугада эссе хава урташа 27 градус жылы. Төньякта Актаныш Әгәрҗе Менделеевскида яум-төшемнәр көтелми 25 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча Кукмара Балташта шулай ук кояшлы, урташа 27 градус жылы. Көньяк көнбатыш Болгар Буаш Күпрәледә аяз 28 градуска кадәр җылытачак. Чистай нурлы атмамадышта яум төшемнәр көтелми 27 градус җылы. Татарстан югары атмосфера басымы зонасында калуын дәвам итә. Пәнҗешәмбе яум төшемнәр ихтималы минималь. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмәт. Доктор Ост федераль челтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиплары ярдәмендә 70 меңгә операциянең кирәге калмый. Бездәге ауыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аяк кабаса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында булган буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. Ике тезимне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчан да искә төшермәм дип өметләнәм. Квартира с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк Новые Горки» 2-677-677. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпеч йортларында фатирлар чиста һәм дизайнер эшләмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмәт 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясы. Башкалабыз Казанда аяз, яум төшемнәр көтелми. Көндез 29 градус жылы. Жил көн чыгыштан атмосфера басымы төркемеш бағанасының 760 миллиметрын тәшкил итә. Хаваның чагыштырмача дымлылыгы 47%. Жирнең магнит каратыныш. Бүгенге менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.